Экс-Қазақстан футбол федерациясының президенті Гурман Мырза айтқандай, маған басқа қалалар ренжімесін, алайда Ақтөбе ол Қазақстандағы футболдың орталығы. Өйткені мұнда көшедегі кез келген әжені тоқтатып сұрасаң да футбол жаңалықтарынан хабардар деген болатын. Расымен де Ақтөбе қашанда футбол дегенде ішкенасы жерге қоятын өңір десек болады. Ендеше, құрметті көрермендер, сүйікті спортыңыздың сүйікті ойыншылары студиямыздың қонағы Ақтөбе футбол клубы. Артық айтсам ренжімес, легенда, 5-ші нөмірлі аңыз адам дейікші. Бағдат Қайыров, Ақтөбе футбол мектебінің түлегі, біздің студиямызда қонақта. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жалпы спортшылар енді бізді ерте оятып алған жоқ бұзба деген сауал болмайтын секілді, өйткені сіздердің күн неден басталады жалпы? Көңіл күйім жақсы. Студияға келгенде өте қуаныштымын. Күнім осындай уақытта басталады ғой. Жалпы неден басталады күніңіз? Ол енді әр күнде әртүрлі. Кейде бір тренировка, кейде екі тренировка, соған байланысты күнтізбеміз әртүрлі келеді ғой. Енді Ақтөбе футбол клубы дедік. Бұйырса, біз бұны сізді студияға шақырған себебіміз, мінекей алда бұйырса 11-і күні маусымның ең соңғы ойыны. Артымызда жүріп өткен жол қалды. Жалпы бұйылғы маусым жалпы қорытындылап өтетін болса, өзіңіз үшін қалай болды? Бүгінгі маусым жалпы футбол клубын айтатын болсақ, жақсы өтіп жатыр деп айтуға болады. Себебі дәл қазіргі жағдайда бұл нәтиже жаман емес. Енді ең соңғы қадам қалды. Сол осы аптаның жексенбіде осы қайсы командасын қабылдаймыз. Осы ойында жеңіске жетсек, бұйырса 4-ші орында алсақ, дәл қазіргі жағдайда жаман емес деп қабылдауға болады. Жалпы енді біз бұйыл қаншама қиындықтарды оның барлығын тізіп айтпай қояйық, өйткені көңіл күйімізді бұзғымыз келмейді. Алайда өзің үшін осы өткен 32, енді бір ғана тур қалды, қалған 32 матчтың бір өзім үшін ең бір сәтсіз немесе өзіме ұнаған матч осы болды деп, және де өзім үшін ең сәтті болды деп алатын бір өзіңнің екі матчыңды еске алып өтсе. Енді дәл қазір оны есіме түсіп тұрған жоқ, оның қай матчты. Оны сезон біткеннен кейін айтуға болады, сондықтан енді биыл қиын кезең болды ғой. Әр матчқа енді жеңіс үшін шықтық. Кейде жеңіске жету, кейде жеңіс болады, кейде жеңіліс болады. Енді бұл спорт болғанымен. Енді соңғы ойын қалды ғой қазір енді Қайсармен. Содан кейін осы сезонның қалай өткенін айтуға болады. Сондықтан себебі дәл қазір ертең жеңіске жетпесек, басқаша болып қалуы мүмкін, сондықтан тек сол кезде. Жалпы кейбір кезде комментарийлер айтылады, иә, жаңа біздің бір сауалнамамызда айтылған, иә, бұрынғы состав жақсы еді, қазіргі состав онша емес, бүгінгі ойындар, әлеуметтік желілерде әсіресе ондай нәрселер жазылады. Мысалы, сондай комментарийлерге реакцияңыз қандай болады? Енді ең бірінші енді бізде айтып өтетін нәрсе ол, біз әрдайым жанкүйерлер үшін ойнаймыз. Барлық матчтарға келіп жатқан жанкүйерлерге осы мүмкіндікті пайдаланып бүгін алғысымызды білдіреміз. Енді кейде енді қалай айтсақ екен, ондай ұнамайтын комментарийлер де болып қалып жатады. Енді оған қатты көңіл аудармаймыз, себебі бұл біздің жұмысымыз. Біз әр матчта жанкүйерлер үшін ойнаймыз. Сондықтан енді көңілге аудармаймыз деп айтуға болады. Енді жалпы бұндай сұрақтар, сауалдардың барлығы енді ысырып қойып, енді біздің көптеген көрермендерге қызық нәрселер сұрағым келіп отыр. Оның ішінде команда ішкі дейміз ғой, ішкі кухнясы дейміз деп жатамыз, иә. Команда ішінен бір, команда қосынан бір жаңалық болсын. Сіз үшін мен қазір ең деген бір, мысалға, команда ішінде әр команданың өзінің бір атаққа лайықтылары болады, иә. Мысалға, сіз осы атаққа кімді, қазіргі құрамнан кімді лайық көрер едіңіз? Мысалға, команданың әзілқойы кім? Енді жалпы команданы айтатын болсақ, осы жылы бізде тек осы жыл емес, Ақтөбеде үнемі жақсы команда жиналатын еді. Енді ол Ақтөбенің енді футбольный город деп айтады ғой, сондықтан мұнда бізде Ақтөбеде Қазақстан бойынша атмосфера мүлдем бөлек. Мұндағы қолдау мәдениеті де мүлдем бөлек.
Сондықтан командада сондай болады әрдайым. Командада ойыншылар, енді осы айтатын болсақ, қандай сұрақ болды, кім? Ең әзіл қой деген кім? Енді әзіл қой деп, қазір ойыма келіп тұрған, енді Пизелин Реналдын айтуға болады енді. Екеу енді айтады. Сол екеуін айта аламын екен. Жақсы, ал енді тағы бір сауал, тағы бір не? Команданың жалпы, команданың еркесі дейміз ғой, еркесі деп кімді айта аласыздар? Еркесі дегенде қандай мағынада ол енді? Жалпы енді оған қандай да болсын бір келеңсіздіктер кешіріледі, иә? Білмеймін, еркесі деп сол екеуін айтуға болатын сияқты. Командада енді ең барлық команда. Дәл қазір мынау ерке деп, мынау ойыншы деп айта алмай қиын болады. Команданың ұйқыласы кім? Өте қиын сұрақтар қойып жатсыздар негізі. Ондай информацияны айтуға болмайды енді бізге. Ол бізде өзіміздің іште қалады деп айтуға болады. Сондықтан біз сұрап жатырмыз, іште енді бізге бір қызық болсын, жаңалық болсын деп. Тренировкада қазір сосын ренжиді ғой. Бүгін маған ойнатпайды ғой сіз. Әлеуметтік желінің жұлдызы кім? Енді үнемі бір инстаграмға пост салып жүретін, үнемі сторис түсіріп әйтеуір телефоннан көз алмайтын. Енді оны өздері, жанкүйерлердің өздері де білетін шығар. Әлеуметтік желіде, инстаграмда, ВКонтактеде көп пост салатын. Мен дәл қазір ойыма келіп тұрған Валиулин, Көкеев, Қонысбаев, осы ойыншылардың менің ойымша ең активный, ең белсенді деп айтуға болады. Жалпы сіз өзіңіз енді ауытқиық, иә, жалпы бұл нәрсе қалай басталды, иә, футбол сіздің өміріңізге қашан келді? Мен футболмен енді былай енді өмір бойы ойнап келе жатырмын деп айтуға болады. Енді футболмен жалпы қанша жыл кішкентай кезімнен ойнаймын. 8 жасымда футболдың мектебіне келіп, содан бері футболмен айналысып келе жатырмын. Сол мектептің түлегі болып, содан кейін Ақтөбенің дубль командасында, одан кейін Ақтөбенің бірінші лигасында, одан кейін бір жыл Ақтауда Каспий командасында ойнап келдім. Сосын ең соңғы мәре енді Ақтөбенің негізгі құрамында 3 жыл бойы ойнап келе жатырмын. Енді осы жерде туындайтын сауал көптеген Ақтөбе футбол клубының жанкүйерлерінің жанын жегідей жеп бара жатқан сауал. Келер маусым қалай болмақ? Сіздің жоспарыңыз қандай? Өзіміздің тілек өзімізде қала ма? Енді мұндай сұрақ маған өте қалай? Өте жиі қояды. Енді бәріне жауабым бір. Әзірше Ақтөбеден басқа клубты көріп тұрған жоқпын болашақта. Ал енді футбол болғанмен өмірде енді әртүрлі жағдай болуы мүмкін, сондықтан енді дәл қазір оны қалай айтсам екен. Түсініп жатырсыз ғой. Енді мен келесі сұрақты қойған кезде сіздің беретін жауабыңызды ол маған қатысты емес деп деген жауап болатынын біліп отырмын. Алайда сұрақты басқаша қояйын. Көптеген жанкүйерлер, тек қана ақтөбеліктер сүйіспеншіліктен емес, барша қазақстандағы жанкүйерлер осы Ақтөбенің 5-ші нөмірі Бағдат Қайыров қашан ұлттық құрамаға шақырылады деген сауалдарға қалып жатыр, иә. Ал енді өзіңізге сұрақ, сіз осы ұлттық құрама деңгейіне дайынмын деп өзіңіз есептейсіз бе? Бұл сұрақ енді жиі қойылатын сұрақтардың ішінде екінші орында деп айтуға болады. Енді әрине ұлттық құрамаға көмектесуге мен жалпы өзім кез келген уақытта дайынмын. Енді ол үшін менің ойымша әлі көп еңбек ету керек. Болашақта енді сол үшін бар өзім еңбектенемін, жұмыс жасаймын деп айта аламын. Енді уақытымен келеді деп ойлаймын. Жақсы, кішігірім блиц сұхбат болсын. Сіз таңдаған нөмір 5-ші нөмір. Осы 5-ші нөмірмен ойнайтын өзіңізге, ойыңызға келген немесе ең бір танымал 5 ойыншыны айтып атап өтсеңіз. Бәрін атап өтпей-ақ қояйын. Иә, 5-ші нөмірмен ойнайтын. Ішінде өзіме енді қазіргі ойға келіп жатқан Зинедин Зидан. Осы ең бірінші ойыма келетін осы Зинедин Зидан. 5-ші нөмір. Жалпы осы нөмірді айтатын болатын болсақ, ол 5-ші нөмір негізі кішкентай кезде футболмен айналысқан кезде ең алғашқы нөмірім болатын. Одан кейін енді 5-ші нөмірді алайын десем
әртүрлі ойыншылар мен алайыншы, мен алайыншы деп бірде 17-18 деген нөмірледі алып, енді осы негізгі құрама келген кезде өзім сұрап осы 5-ші нөмірге алдым. Жалпы бұл сізге бір сәттілік алып келетін нөмір деп ойлайсыз ба? Мен ондай сәттілік әкеледі, ондай нәрселерге онда аса қатты сене қоймаймын. Енді бұлай жай 5-пен бастағаннан кейін осы. Барлығы 5 болады. Үйреншікті болғаннан кейін 5 болады деген ойда. Жалпы, егер Бағдат, сіз футболист болмасаңыз, мысалы, елестете аласыз ба өміріңізді футболсыз? Кім болар едіңіз? Бағдат дүние есігін ашты, футболға бармады. Кішкентай кезінен бері футболмен айналысқаннан кейін басқа кәсіпте өзімді басқа кәсіпте қиын болады ау деп қазір айту қиын енді. Өзім жалпы универде негізі, университетте негізгі маманым инженер-механик болып саналады. Мүмкін енді футбол болмаса, онда сол бағытта кетем деген ойдамын негізі. Жақсы, енді осы Бағдат Ақтөбе футбол клубының ойыншысы ретінде өмірінде көптеген жаңалықтар болды. Я, бұны қазір барлығын тізіп жатпайық. Алайда сауал, енді қазір тікелей эфирді көріп отырған жеңешеміз де бар шығар, бойдақ Бағдат Қайыров және де отбасылы Бағдат Қайыровтың өмірінде, осы футбол өмірінде не өзгерді? Енді біздің жалпы жанұя осы футболмен өмір сүреді деп айтуға болады. Сондықтан дым өзгеріс болған жоқ деп айтуға болады. Сол баяғы Бағдат. Таңымыз футболмен атып, кешіміз футболмен батады, ә? Жалпы өзіңіз, мысалы, балаларыңыздың енді болашақта футболмен айналысқан қалайсыз ба? Енді оны дәл қазір айту қиын енді. Жалпы бұйырса енді өзінің таңдауы болады ғой, неде болса. Бірақ енді династия деген болады ғой, мысалы. Ондайға ондай аса қатты жоқ, футболист болу керек, қызым болатын болса, мысалы, спортпен айналысу керек деген ондай аса нені жоқ. Өзінің таңдауы болады. Маған бір қашаннан бір қызық сұрақ болатын, иә? Жаңбырлы күні футбол ойнау. Мысалы, теледидардан көремін, шынымен де, иә? Жаңбырлы күні футбол. Бірақ өзім стадионға барып көрмеппін жаңбырлы күні. Қалай ол жаңбырлы күні футбол ойнау? Енді профессионалды тұрғыдан айтатын болсам, футболистегі жаңбырлы күні ойнау өте қиынға соғады. Егер жаңбыр аяқ астынан жауып қалатын болса, ойын кезінен жауатын болса, онда мүлдем, онда бәрі өзгеріп кетуі керек деп айтуға болады. Ол тіпті киген аяғынан, бутсынан бастап, уже үстіне киген киіміне дейін байланысты болады. Егер былай атмосфера жағынан, енді былай жанкүйерлерге деп айтатын болсақ, жаңбырлы ойындар өте қызықты өтеді. Себебі ауа райы кішкене өзінің әсерін тигізе ма, кішкене атмосфера әдемі болып көріне ма, сондай. Былай футболистерге енді кішкене ойын басқаша деп айтуға болады негізі. Жалпы енді бірнеше қалада футбол ойнадыңыз, иә? Бірақ Ақтөбедегідей стадион жинала ма? Жоқ, бұл мұндай Ақтөбедегідей біздегідей жанкүйерлерді мен мүлдем басқа қаланың қай қаласында болсақ та мұндай қолдауды мен көрген жоқпын. Тіпті біз басқа қалада Қазақстан қай түкпірінде ойнасақ та кейбір матчтарда біздің жанкүйерлер, өзіміз Ақтөбенің жанкүйерлері жергілікті жанкүйерлерден саны көп болған кезде өте көп болды. Енді қарап отырсаңыз, жалпы біз үшін қызық, иә, жанкүйер деп жатырмыз, олардың қолдауы деп жатырмыз. Енді фильмдерден көретініміз бар, жанкүйерлер қолдау білдірген кезде жігерленіп, жаңағыдай орнынан тұрып, оның барлығы фильмде замедленный кадрмен дейміз ғой, баяу кадрлармен көрсетіліп, бір ерекше пафос береді. Ал расымен де жанкүйерлердің қолдауы қаншалықты маңызды, қалай әсер етеді? Жанкүйер деген бұл кез келген матчта ол футболист үшін маңызды деп айтуға болады. Жанкүйерлердің қолдауы үнемі әрдайым күш береді футболистерге. Үйдегі матчтарда, мысалы, домашний матчтарда жанкүйерлердің қолдауымен тіпті бір жерің ауырып қалды ма сенің, күшің жоқ па сенің, ондай ой тіпті келмейді де. Қайдан екенін білмейсің, үнемі жүгіргің келіп, күш пайда болып, жігерленіп, жеңіске деген ұмтылысын одан сайын артып кәдімгі қолдау деген енді тамаша. Сөзбен енді оны түсіндіру өте қиын, оны өзіңнен сезіну керексің. Соңғы сауал болсын, жалпы көптеген жандар байқап та жатады, айтып та жатады. Өмірдегі Бағдат Қайыров пен алаңдағы Бағдат Қайыровтың екеуі мүлдем екі бөлек адам дейді. Оған не себеп?
Енді өзім жаңа айтып жатырмын ғой, ойынға шыққаннан кейін жанкүйерлер қолдап жатыр, адам көп. Енді жауапкершілік өте енді үлкен деп айтуға болады. Сондықтан сол кезде басқа бағдат оянады ау деймін. Танымай қаласың. Өз-өзімді кейде танымай қаламын. Абылай өмірде мүлдем қалай мінезім басқаша деп айтуға болады. Жалпы мысалы болады ғой, телевизордан көріп жатасың, бір-бірімен қырылысып жатады. Сондай сәттер болды ма сізде? Иә, ондай сәттер енді футбол болғаннан кейін енді екі командада жеңіс үшін ойнағаннан кейін ондай сәттер өте көп болады. Бұл енді жеңіске деген ұмтылыс деген ойдамын. Бұл кезде өзімді кейде қалай енді ұстау қиын болады. Иә, егер кейбір ойындарда тіпті капитандық повязкамен шығатын болсаң, онда тіпті команда үшін енді барын саласың ғой енді. Кез келген нәрсеге дайын боласың. Иә, енді жалпы өз басым бұл Бағдат Қайыровтың маусым барысындағы арынын көріп, оның жалпы өзіне де айтқан болатын, бұл кем дегенде 3 голдан артық күтемін деп. Алайда бұл жоспарға бір ғана матч қалды Бағдатта, сондықтан да асығыңыз. Енді сіздердің қоштаспастан бұрын таңсәріде біздің Ақтөбе тұрғындарына деген тілегіңіз болса. Енді өзім осы мүмкіндікті пайдаланып, бүгінгі осы аптада, осы жексенбіде Қобылан Батыр атындағы орталық стадионға біздің жанкүйерлерді бізді қолдауларыңызды сұраймын. Осы бүкіл маусым бойы жанкүйерлер әрдайым біздің қасымызда болды. Қандай да қиын жағдайлар болмасын, қандай кез болмасын, әрдайым үнемі қасымызда біздің. Сондықтан осы матчқа келіңіздер, бүгінгі жеңіске бірге жетейік. Әумин, айтқаныңыз келсін. Жалпы Бағдат, енді сіздің карьеріңізге тек жақсы сәттер тілейміз, есте қаларлық сәттер. Жалпы енді карьера дегесін, футболшының карьерасы менің ойымша әсте бір есте қалатын сәттерге толы болу керек сияқты. Иә, ең бастысы жарақат сізден жырақ жүрсін деген тілегіміз бар. Отбасыңыз аман, және де екінші отбасыңыз, командаңыз қашанда жеңіске жете беруіне тілектес. Біз жанкүйеріміз десек те болады. Ал көзқарақты көрермен біз сіздермен қоштаспаймыз. Әрі ғана жарнама, жарнамадан соң біз сіздермен тағы бір мәрте жүздесетін боламыз.